Егер адам көп жерді ұнатпасаңыз, бірақ жұмбақтарды жақсы көрсеңіз, онда үңгірлер сізге арналған. Егер қатты жарықты ұнатпасаңыз, бірақ жасырын тіршілікті жақсы көрсеңіз, онда тыңдаңыз. Егер сізді ешкімнің көргенін қаламасаңыз, бірақ құпияларды ұнатсаңыз, онда бұл сіз үшін. Үнді үңгірлерінің тереңінде мәңгілік қараңғылыққа бейімделген тіршілік иелері өмір сүреді. Мұртшалары арқылы сезетін соқыр балықтар, күндізгі жарықтан мүлдем аулақ жүретін мөлдір шегірткелер, толық қараңғылықта жібек тоқитын үңгір өрмекшілері. Ғалымдар бұл ерекшеліктерді аңыз әңгімелер арқылы емес, мұқият зерттеулер мен ДНК тексерулері арқылы растайды. Олардың көпшілігі эндемиктер, басқа еш жерде кездеспейді. Бұл үңгірлерді ерекше эволюция мен шұғыл қорғаудың маңызды орындарына айналдырады. Келесі жолы үңгірде судың тамшылаған дыбысын естігенде, есіңізде болсын: бұл тыныштық біз әрең түсінетін сезімдер арқылы тіршілік ететін таңғажайып өмірді жасырады.